Мемлекеттік органдарға сырттан тиімсіз қарыз тарағаны үшін салынатын айыппұл мөлшері артуы мүмкін. Парламенттің бірлескен отырысында жоғары аудиторлық палата төрағасы осындай ұсыныс айтты. Қос палатаның депутаттары бүгін үкіметтің есебін тыңдаған еді. Бірнеше партия өкілдері Әлихан Смайловтың командасы ұсынған баяндамаға көңілдері толмайды екен. Келелі кездесуде елордалық әріптесім Өмір Серікбекұлы да жүр. Тікелей эфирге шығып өзі толық түсіндіріп берсе. Өмір Кешарық, сонымен бүгінгі жиында не айтылды, депутаттар үкіметтің есебін қабылдады ма? Қайырлы кеш аяулым, палаталардың бірлескен отырысы шамамен 4 сағатқа жуық уақыт созылды. Мінберге шыққан қаржы министрі Ерұлан Жамабаев 2022 жылы бюджеттің атқарылуын айтып сандарды сөйлетті. Негізгі капиталға салынған инвестициялар көлемі 7,9%-ға ұлғайған екен, түсімдер 102,1%-ға атқарылып, 16,1 триллион теңге болыпты. Ерұлан Жамабаев жоғары аудиторлық палата жасаған ескертулерге де тоқталды. Жалпы әлемдік тәжірибеде барлық елдерде тауарлардың сыртқы саудасының кедендік статистикасы деректерінде әріптес елдермен сәйкестіктер болады. Ондай алшақтықтың негізгі себебі сыртқы сауда статистикасын қалыптастырудың әдістемелік ерекшеліктерінде. Дегенмен алшақтықтарды азайту мақсатында бірқатар жүйелі шаралар қабылдануда. Тауарларға арналған декларацияларды бақылау және шығару үшін кедендік функцияларды орталықтандыру жүзеге асырылды. Ақжол фракциясы үкіметтің есебін қолдамайтынын және оған қарсы дауыс беретінін жеткізді. Фракция жетекшісі Азат Перуашев кірістердегі күмәнді жетістіктер, бюджетті жоспарлаудағы жауапсыздық, мұнайдан тыс бюджет тапшылығының артуы, ұлттық қорды талан-таражға салу сынды себептер есепті қабылдамауға негіз екенін айтып отыр. Мемлекет холдингтер мен ұлттық компанияларға триллиондап қаражат бөлсе, ал олар бюджетке 6 есе аз қайтарып жатыр. Қалған триллиондарды үкімет пен ұлттық компаниялар өз қалауы бойынша парламентке көрсетпей жұмсауда. Ал сонда ықпалды парламент пен есеп беретін үкімет қайда қалды? Ал өз кезегінде жоғары аудиторлық палата төрағасы Наталья Годунова мемлекеттік органдарға сырттан тиімсіз қарыз таратқан үшін салынатын айыппұл мөлшерін арттыруды ұсынды. Үкімет бюджет тәуекелдерін айқындап 2050 жылға дейінгі мемлекеттік қаржының ұзақ мерзімді тұрақтылығына талдау жасады. Қарыз саясатында біртіндеп тәртіп пайда болып келе жатыр. Сыртқы қарыздарды тиімсіз тартқаны және оларды уақытылы игермеген үшін лауазымды тұлғалардың дербес әкімшілік жауапкершілігі енгізілді. Мұндағы 100 айлық есептік көрсеткіш мөлшеріндегі айыппұл сомасын көбейту керек деп санаймыз. Депутаттар үкімет мүшелерін қанша сынап, ескерту айтып, тіпті бірнеше партия есепті қабылдамаса да, көпшілік дауыс беру арқылы министрлердің есебі бүгін бекітілді. Мәжілісмендер үкімет есеп берген кезде айтылған ұсыныстар мен ескертулер алдағы жылы бюджетті жоспарлайтын кезде ескеруі қажеттігін айтып, сөздерін түйіндеді. Аяулым. Ақпарыңа рахмет Өмір. Еске сала кетейін, бізбен тікелей байланысқа шыққан елордалық әріптесім Өмір Серікбекұлы болатын.